апталық өтіп жатыр. Қандай апталық өтіп жатыр? Апталық қалай аталады сіз? Health and social education. Бәріміз бірге қайталайық. Health and social education. Ал апталық қазақша қалай аталады? Денсаулық және әлеуметтік білім. Бәріміз бірге. Денсаулық және әлеуметтік білім. Жақсы, рахмет балалар. Ал сендер, айтыңдаршы, тақырыбымыз қалай аталады? Бүгінгі тақырыбымыз, сабақтың тақырыбы қалай аталады? Бәріміз бірге? Өз молшылық. Ал ағылшынша кім біледі осыны қалай айту керек? Қалай? Late time. Бәріміз бірге? Autumn is a late time. Балалар, біз осыған дейін біз тақырыбын өттік, иә? Осы өткен сабақтарда біз қандай жұмыс түрлерімен айналыстық? Даниэль? Сен сарымсақты зерттедің, иә? Тағы не ескердік біз? Жемістерді зерттедік. Не білдіңдер сонда? Олардың құрамындағы дәрумендермен танысты. Жақсы. Ал енді бүгінгі сабағымыз өзара қатынас салаларының қайсысымен байланысты? Кім айталады? Қай апталық біздің өтіп жатқанымыз? Денсаулық және әлеуметтік білім екені. Жақсы. Ал балалар, осы сабақтың төңірегінде біз қандай сұрақтарға жауап бердік? Жемістерді, көкөністерді өткенде, дәрумендерді өткенде қандай сұрақтарға жауап бердік? Жемістер мен көкөністер адам ағзасына қалай көмек көрсетеді? Қандай пайдасы бар? Қане бәріміз айтамыз. Жемістер мен көкөністер адам ағзасына қандай пайда келтіреді? Енді ары қарай айтайық аламыз. Қалай ойлайсыңдар, қазір қай мезгілі? Күз мезгілі. Күзде жемістер мен көкөністердің қандай түрлері піседі? Әлде барлығы да пісе ме? Ал көкөністерге нелер жатады? Көкөніс. Жемістер. Көкөніске жатады. Қияр. Қызылша. Қызанақ біздің кезгерген салатымыздың құрамында болады. Жақсы. Жақсы балалар, енді осы жемістерменен оны құрамындағы дәрумендер біздің ағзамызға, яғни денсаулығымызға қандай пайдасы бар екен? Сол кезінде бізге Ануар презентация жасайды қазір. Сондықтан бәріміз мұқият тыңдайық. Ануар, келе алады. But unhealthy food, there are cheeseburgers, hamburgers, and hot dogs and cream. The unhealthy food, there are so many in America, because the America has so many big people. food has a... Өткен сабақтарда әр қайсымыз мынадай жеміс түрлерін зерттеген болатынбыз, иә? Әр қайсымызда бір-бір жеміс бар. Қазір солардың бірнешеуін ортаға шақырып көрейік. Олар өздерінің жемістерінде қандай адам ағзасына пайдалы заттар бар екен, сол жөнінде біраз әңгімелейді. Алина Сабыр. Әсел, Арина. Арина, кездің бұл. Қызылша. Біз қызылшаны
қақ ұстамыз. Ол тедімді және пайдалы. Қызылшада көп дәрімендер бар. Қызылша қызыл және дөңгеле. Қызылша жасыл сабақтар бар. А дөрімінің ағзаның өзуіне және дамып жетілуіне түгізеді. Қанды толықтырып отырады. Көздің күштігін жақсартады. Б. Дәрімені бұлшып, ет пен жүйке жүйесінің жақсартады. С. Дәрімені сүйет пен тісі жақсартады. Ауруларға қарсы тұруын арттырады. Қапы сүте шырынды және дәмді көкіміз. Ол дөңгелек және жолақ. Оның жолақтары сәрмен жасы. Қарпыздың ұшы қызыл және көп тұқылдар бар. Ол өте пайдалы. А дәрімені ағзаның өсіріне және дамып жетілігіне әсерін тигізеді. Қанды толықтырып отырады. Көздің көршітігін жақсартады. Б. Бұлшық отпен жүйке жүйесін жұмысын жақсартады. Бұл дәрімен ағзада ан болса жүйке тозады. Ашулан шақтық байқылады. Це ағзаны түрлі жоқпалы ауруларға қарсы тұруын арттырады. Қияр өте дәмді және өте пайдалы. Қияр Қазақстан елінде өседі. Қияр күзде піседі. Қияр жасыл, тар және ұзын. Біз оны жейміз, салат саламыз, пикникке аламыз, тұздаламыз. Қияр ол көкөніс. Бәр адамдар өте жақсы көреді. А дәрімені ағзаның өсуге қиярда үш дәрімендер бар. А, Б, С. Сабыз өте көжет балаларға. Сабыз қызыл сары болады, жерде өседі. Жапырақтары жасыл өсіп тұрады, жердің бетінде күзде піседі, дедімді. Оны тағамындарға қосады, сопыларға, палауға, және құртаққа. Одан шырын су жасайды, салаттар жасайды, қойындар сабызды өте жақсы көреді. Банан. Банан менің сүйетін көкініс. Ол өте сары және түрді. Банан бізге күн береді, ол өте тойынды. Таяғыға ұқсайды. Банандар пальмада өседі, Австралияда. Ол өте пайдалы және дәмді. А. Ретиниал дәрімені ағзаның өсіне және дамып, жетілуіне әсерін тигізеді. Қанды толықтырып отырды, көздің көргенін жақсартады. Сарымсақ тамаққа салаттарға қосуға болады. Сарымсақта сөз және де дәрумендері бар. Жақсы, рахмет балалар. Енді балалар, біз осы күз таралы тақырыбы бойынша осы жемістер жайлы жұмбақтар жаттадық, өлеңдер жаттадық. Қазір әркім өзінің жемісін жасырады және таныстырады. Ортаға картоп шақырамыз. Картоп. Жасыра күн деп көмсетті, бірақ жүлге келмейді. Көз болғанда әрі үйдің дастарханын әрдейді.
айтамыз. Балалар қандай құқыңыз? Келесі. Темирлан мен Марат. Темирлан, Марат. Көктемде есіпкен күндері күзде жұмыс береді. Түсі жасы келеді, бұтыне ажақты береді. Жүгенде өйті сүрдітіп, жынынан шүтік береді. Бұл қандай жұмыс? Қандай жұмыс? Ортаға қауылды жақырамыз. Қауыл. Қауыл, қауыл. Қауыл. Сала. Нәгелек сапар дүнілен, табиғат сары түсі бар. Ұрық ауызға салғандай, балдай тұты дәмі бар. Бұл қай жұмыс, айтыңдаршы. Бұл қауымын кесімін қауымын. Күз бұл қалда бұсхемінде. Кестанханнан ұрынды болуын, шінде мені ябанда. Мен солымынды нұғайтыға, күшімді мен солымын. Рахмет. Тигур мен Султан Бейбарыс. Сапкөр алмасы, о ал қызу, о қан қызу, бұлғанша алмашы. Қай күгіңіз? Бұл қай күгіңіз? Қай сағамен. Жасы түсті тірмекте, күрде қызу болады, кеяға қосамын деп, жасы сала шығады. Рахмет. Даниал Санжар. Дама ұзынан кеппейді, ағашқанда өседі, бізді күсіні пейді, бұл қандай жұмыс? Алға! Бізге кезде жесеміз, есінен ұзақ кеппейді, алматының апорты саған аман жетеді. Рахмет! Нариман мен Жанды шақырамыз. Нариман Жан. Баласы бірігіп тата алмайтын, етегі кейіпкері болса да бақшамыздан қалмайтын. Түсі құрлып домала, кім біледі не жұмбақ? Шау қата! Рахмет! Назира Асет! Бұл жұмыстың түрісі басталы, қысыздығы көп құрлып келеді. Бүгінде өте жұмсақ тәмді болыптың жұмыс. Адам аңызысына кетерін көп. Бұл қандай жұмыс? Алмас! Рахмет! Жанель Лейла. Доптар жасыр желісі бар, қабат-қабат телісі бар, қос құланды қарқайып, су ішкен сәйін марқайып. Күн ұсса бұл жемеді, дом болғанда ет жемеді. Бұл қалсай көкіміз? Құрған жақтыда! Қабақ-қабақ тұмыр бар, алса ғана байын бар, әлімге қалып, өткенгіліңдер менің бар. Құрған жақтыда! Рахмет! Асел мен Мирас. Мирас керім. Құйлығынан сұрылып, әкелді әкем бұл күні. Жемесе күсіне күледі, қоянда жақсы күледі. Көп жүзден бойым өседі, көзге де пайда береді. Бұл қандай жүрсіз? Бұл қандай бүгіз? Сәбіз! Рахмет! Арай мен Айман! Құйлығынан
Кызыл шапка. Ул кандай күрүнө? Кызыл шапка. Рахмет. Эдуард бен Кирилл. Возьми микрофон. Микрофон возьми. Жасыл ала тоны бар. Аласа гана бойы бар. Сусынынды кындырар. Шырыны мен нәрі бар. Бұл қай жеміз? Жынап жылды аймак дем үлкенің айрымдың ауырын айрымдың ауырын. Өте ауыр жеміз қайсы екен ол? Қарбаз, ес. Келесі, Ануар мен Арина. Бұнан домалап, соқызан келер арқаны қатсан тұмашы емдің қасиеті көп ба. Емдің қасиеті көп ба, ол неге болар? Сарымса! Біз қыстар тұмаумен ауырсақ, сарымсақ жесек, онда жазып келегенізе. Келесі, Әсел мен Матвей. Бұдақты шалғытты, қамалың шестінде бірнеше қалғытты. Рахмет. Енді балар, біз осы күз тарауы бойынша күз береке бастауы деген ән жаттаған болатын бізде. Қазір бәріміз қағаздарымызды қойып, сахнаға келіп, сол әнімізді орындап берейік. Бәрі 2-3. Құстар бастанды, құстар қайта бастанды, күніксіз деп болған мен, күзбереке бастауы. Дастархан, ау дастархан, берекелі дастархан, берекелі дастархан. Б дәрумені, С дәрумені, С
дәрумендерді біздің ағзамызда болса не болады, балалар? Біздің ағзамызға қандай пайда келтіреді? Денсаулық. Екен, не балалар? Денсаулық. Ал денсаулық бізге не болады? Бәріміз бірге денсаулық туралы қандай мақал білеміз? Денсаулық зор байлық. Тағы да қайталаймыз. Денсаулық зор байлық. Рахмет, балалар. Орындарыңызға отырыңыз. Енді балалар, осы бүгінгі өткен сабағымыз бойынша біз келесі сабақта рефлексия жазамыз. Ал енді біз жаңа айттық қой, қазақтың дастарханы бай, күзде ол одан сайын молшылыққа кенеледі, байи түседі, әртүрлі жемістермен толығады деп. Ал қазақтар қонақжай халық, е? Келген қонақтарды бас беріп, ас беріп сыйлайды. Ал бүгінгі біздің дастарханымыздан қонақтарға дәм татырайық. Қыздар, жемістерімізден қонақтарға дәм татырайық. Келіңдер. Арай, Арина, Арина, келе ойдыр. Қонақтарға дәм апарып береміз. Алма, қияр, қонақтар не қалайды? Өздеріне. Дәм татыңыздар. Енді балалар, дәм татырыңызып болса, біз қайтадан оралайық. Енді бүгінгі сабағымыздан бізге ескерткіш болсын. Біз қазақтың дастарханына қайтадан келеміз де, осы дастарханның балайында суретке түсеміз. Бәріміз келейік. Қараңыз қарай. Ұлдар артқа, қыздар алдыға тұрады, келе ойындар.